сайлауға? Өйткені өз Елбасын сайлау үшін, иә, өзінің көшбасшымызды сайлау үшін баруымыз керек. Қасым Жомарт Тоқаев президент қатысады, Жегүлей Дайрабаев қатысады, қалған кісілер енді білмеймін, бір әйел азаматшасы қатысатынын білемін. Міндетті әркім өзіне, енді олар өзінің ойын ұсынады, оны барлығы қарап көреді. Өзіне ұнаған, халықтың жағдайын жасай алады ау деген адамға дауысын беру керек, ол көтеру керек халық. Жалпы, сайлауға барасыз ба? Барам. Не себепті адам сайлауға бару керек деп ойлайсыз? Енді елдің президентін таңдау керек халық болған екен, сол үшін. Себебі жаңа Қазақстанды өзіміз жасаймыз ғой, біреуге керек жоқ. Өзіміздің Қазақстанды өзіміз жасаймыз, сол үшін таңдау жасау керекпіз президент, иә. Сайлауға барасың ба? Барамыз ғой, болашақ біздің қолымызда, барып дауыс береміз. Болашақ жастардың қолында деген, дауыс беріп, өз мнениемізді айтып, барып сайлауға дауыс береміз. Қыздар, алда сайлау болады, білесіңдер ма? Әрине. Оған барып дауыс бересіңдер ма? Әрине. Қалай ойлайсыңдар, не себепті дауыс беру керек? Мемлекеттің одан әрі гүлденуі үшін, Қазақстанның болашағы жарқын болуы үшін.